Юнгзги Яхшлах Валя телекарашлар эфирде қарашай Шеркеш өкіметлік телерадиокомпаниясының ноғай бөлігі. Береміз соң хабарларды. Черкес қаласында Миллет эм тарих әдетлер деп аталған ілімі практикалық конференциясы озды. Оның құлығында Россиядың түрлі юртларынан келген әлімлер ортақшылық еттілер. Хабарлайды Рабиат Кокова. Бүгінгі күнде бірінші Россия бойында икон конференцияда бізім мемлекетімізді ұзғарайыппыз. Онда келеді бізге белгілі әлемлер, белгілі журналистлер, халқ арасында еретан бізім белгілі әдемлеріміз. Сонаға көре ару яқтан өзімізді көрістіп, бізім мемлекетімізді болатаған яңылықларды айтып озаяқпыз. Миллетим тарих адетлері Саулай Россиялық бірлік деп аталынған әлімі практикалық конференция республикада бірінші кере ұйғынланды. Пандемиядан себеп оның қатнасушыларының саны кемітілген еді. Кенеде амалама жоғары дәрежеде озды белгіленген сұрауларының барысына тиісті есетілінді. Миллетлер сілері бойынша федералық агентствадың басшысының орынбасары Михаил Мишиннің белгілеуінше, миллетлер ара байланыслар бойынша құралда әлілер осал тул. Уже на протяжении нескольких лет подряд отмечаем, что состояние межнациональных отношений на территории Российской Федерации достаточно ровные, и негативное влияние на них все-таки оказывают внешние факторы. Вот даже те же события, которые в этом году произошли во Франции, в условиях Российской Федерации они практически невозможны, потому что наше общество достаточно развитое само по себе, оно привыкло жить в межнациональной гармонии. Ну и у нас достаточно развитая законодательная база. Кайсы үкіметте де миллетлер ара татымлық политика юнелістің бас эсабы. Солды да ілмі конференцияда Россия үкіметінің көп миллетлі халқларын бас қосуға бахалықларды ем бірлікті беркіту манемен баленше сұраулар көтерілінді. Обеспечение единства общества является такой хрестоматийной темой политологии, что это функция любого государства. А в нашей Карачаево Черкесии, в нашем пространстве появляются новые вызовы, новые испытания, и нужны непосредственно оперативное реагирование вот на такие вызовы. Тем более Карачаево Черкесия, Кабардино-Балкария, Дагестан, вообще Северный Кавказ – это вот такое поле, благодатное поле и для исследователей, и для того, чтобы говорить на эту тему. Рабиат Кокова, Альбина Ламкова, соңғы хабарлар. Дагестан Республикасының дүниядың дінлеріне бағысланған музейінде айтулы ноғай журналист Эльмира Кажаевадың «Алданғанлар» деп аталған фильмнің презентациясы болды. Сегодня нас больше не будет. Может, сегодня к Аллаху пойдем мы? Пожалуйста, заберите нас с лагеря как-то сразу. У нас очень плохое положение, сильно бомбят. Здесь невозможно оставаться. Мать у них ничего не спросила. У отца детей забрала. И сначала в Астрахань, потом из Астрахани в Стамбул. Астрахань доходит? Там, за пределами мечети, их ждут. Ждут, чтобы их вот видеть, имам такой. Слушать начинают других людей, его концовки. Что мы получаем? Получаем ИГИЛ. Вот молодежь, сколько молодых людей с семьями уходит туда. На эту идеологию нужно изучать и понимать, самое главное, какие противостояния. Сегодня открываешь сайт YouTube, да? Общедоступные есть каналы радикальных проповедников, которые одобряют путь радикального ислама. Причина в том, что многие молодые люди в постсоветский период оказались в идеологическом вакууме. Людей вот, охватила душевная, духовная пустота. Всего вывезено вот за это время 156 детей до пандемии и после пандемии еще 26 детей.
Алданганнар деп аталган фильмди биздин Россия каналы көрсөтүүгө алган. Башка хабарларга. Яңларда Икун халыктан көп балалы ана Алтынай Байысова анадын өрмөтү деген атка тиесилүү болду. Байыслардын татыма элинен толу хабар алдыдагы сюжетимизде. Артур М. Алтынай байыслардың үйлері балаларға толы. Ертеңліктен кешке дейін бұл меканда сәбилердің дауазылары тынмайдылар. Бүгінге әйелде 5 бала өседі. Балалар ол үйдің көркі, тұқымның дірегі дейді әйелдің Ясикон Ахмеджан Байысов. Оғай әйел татым болмай керек. Кішке иконын айтқанын еткен. Яшау сойыт түзілген сойыт болмай керек. Байыс тұқым, өрімлі тұқым, Аллаға шүкір мен. Доғайда бар сөзді со, неті арқадын, аталарын білмей керек деп, мен соғырды білемен. Сонан өзіміздің тұқымымызға терек еткеніз, ол терекіз бар. Ең икон атамын қол хава деп болған, онан соң Өтәқай деп болған, онан соң Әсмәмет. Олардан туған, Әсмәметтен туғанларды өзе білемен, келендік, күйік, сүйіндік, бүйіктен туған. Батыр, батырден туған менің дедушкам Шамил, Шамилден туғады менің атам Мәлімгерей. Өзі менің кеткен менің ясыларым. Аллаға шүкір, үйімді ерікпей бермейді балларым. Сорыма қуанып, сорыма сүйініп яшаймын. Алла көтір қалқыпса да соны игіліктілер балларымын болсын. Мен баллар қасымызға есе, да ты тень дольнейшн заплана нам. Со сорн синьшлерны заплан бьясан налец. Тат муса, перлик муса, перлизн белип. Со валлар ден сауклар берк болып. Синьшлер голем болып. Ясан налец. Алтынай буын 5 баладың анасы сыңар бір бала болып өскен үшін дайымда икона еліқында мұрат еті таған еді. Түнеуіндерде анадың өрметі деген медальмен сауғаланғанымын өктем сейді, ама сәби өстірумен емтербиялау бек яуаплы істеп белгілейді ол. Мұрадымда бар еді врач болмаға. Медицина құтылғамын, ялғыз бала болғамын, менде біреуді болға ек, қасында қосақ болып, не ағам болға ек, не аптен болға ек. Балалар көп болса, бір-бірлеріне татым боладылар. Балаларымда ярдам етеділер, атамда, анамда ярдам етеді. Аллаға шүкір, екі аваман, екі атам бар, оны сүйінемін. Қасымда сида босынар солар, балаларыма да пора. Дедушка деген, о бекару, бабушка деген де сол. Сауасынар олар, афсынларымда көп, родной деп санаймыз бір өлдерімізді де. Бір ши, бір игілік болсын, бір не болса да, бір еміз всегда, всегда поддержкам бар оларынан. Келік елімізға иконлеріміз саулық болсын, балаларымызға да со, саулық татымыз. Сөзсіз де балаларды өстіруде, тәрбие беруде, ясы иконердің үлесі де аз тол керек. Заманда қол созып, ярдам ету ол да иконғылық. Ең бұлайды яс адамдардың ата-аналары ардайым яныларында. Икон болса, менде міне хозяин бар. Оны ауымсыласа, мен ана ауымсылаймын. Қиын ашы. Екі балады бек қиын қарама. Деп, нарға біраз тыныш болсын деп. Емада есі берселер, бір ғына кеттеміз, адап бермейділер, үзіміз қараймыз деді. Қиын болса да бабушқалары үзі қарайды. Ек бесікті деп тербетіп отыратан. Балаларының атасы Артур әйелді бас орында ата анасына береді. Солар арқалы ерық тұтылады, әйел берк емтатым болады деп санайды Артур. Наяшауымда менің атаманың бірінші орында тұрады. Атамды, анады таңғап білмей керек, көріп білмей керек, үйроклеріне етпей керек. Қайдам, атамынан мая шоғында бек не болған, дірек болған, а мен аяқ үстіне сағанлар. Мен орға зат әтсемді, қайт әтсемді қайтаралақтыман, яшоғымды затыларды. Қарт болсаларда бұғынғынды едейім, маға ор, ярдам бек икон ярдам етеділер яшоғымда. Күшпенде болсын, сөзбенде болсын. Қайдам, мен өзімді бек бай деп санаймын. Тұғырымды атаманнан бар
қалдашларым бар, балларым бар деп. Ноғайда сөзі бар халқын күші бірлікте деп. Айылденді бас, бас адамы бірлік сылапсыла, айылды бірлік болып, татымлық болып. Сондай қайдам айылымды бек сүйемен, халқымды бек сүйемен. Қайдам қолымдан кейін затымды етемен. Бұрыннан алып Ноғайда икон айел әдеттегі зат болып келген. Әлігі заманда сирек расқаны үшін соңы елларда көп балалы айелердің саны аз-аздан өсіп баслаған. Бұлайда байыслардың татым айеллері көплерге көрім болады. Бұғын біз бұл қаралдының иелеріне насыптен берекетті Еурап аманласамыз. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңы хабарлар. Сөйлі болса, күні әлі ақында қысқа білдіруді қарамаға шақырамыз. Бүгін қаңтар айының 28-інде республикада күн аралас бұлтты. Черкес қаласында кеше 2 градус жоғары, күндіз 8-ге дейін көтерілмек. Ноғай районында күн аралас бұлтты, кеше ауа 1 градус төмен, күндіз 7-ге дейін жылынайық. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платеж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Өзі атырған ел белгілі Ноғай журналист, шайыр, Россиядың Язушылар Союзының ағзасы Асан Наймановқа етімісілі болды. Яңы елдің алдында ол бізге бұй ақшылықлар ақында хабарлады. Менім айтқым келетіғаны сосымына озып бар атырған ел, маға да бірнеше заттарман манелі болды, пайдалы болды деп өктемісіп айтқым келетіғаны. Міне көп болмай күз айларында Микама Серкая деген фирмасын озғаған Талант года Карачаева Черкесии конкурсында мен Ноғай районында екінші сыйлы орынды алдым. Емірі яңларда республикамыздың мәлеттілер сілері көлемлік коммуникацияларын баспа бойынша министерствасының журналистер арасында озғарған яратушылық конкурсында да барғылы бірінші орынлардың бірісін алдым. Ол затты мені юрегімді көтерді, қанатландырды, дәурендірді, тағы да яңы конкурсларда қатынаспа Алла қайтса. Емірі тінеуін тағы да бір елі хабар келді маған Москвадан. Алла қайтып, енді елді мен язушылардың, шайырлардың проектілер грантына кірмеге шақыру алдым. Ем сонан да икон разылық қат келді, онда бір-екі ятаулар ебергенім мен, мені сіздің орыс тілге көшіргеніңізді сау болыңыз ақ күріктер азымын. Алла қайтса, енді де алдыда етік құлықларымыз көп, сөйткенде бәріңізге де ден саулықты, көп игіліктерді яқшылықтар сағырмай ала. Озған ел Ноғай районының спортшыларына етімісілі болды. Районда спорт объектілер салындылар, я спортшылар күйізлерді өзлерін игі көрсеттілер. Болған затлардың ақында Еркін Халық ауылынан тренер Эльдар Каракаев хабарлайды. Ассалам алейкум. Ең игі найылда біздің болған затымызды біз санаймыз, біздің ашқан икон спорт залымызды, икон спорт школамызды. Неге-неге десен, именно ондай спорт зал бізде республикада еркін күрескі деп тиісілі болған жоқ деп білеміз. Машаллах, бек сау болсын, ярдамасқан соны адамлар. Онда біз салдық ауылдың күшімен, басқа ауылдардан да көп адам ярдамасты. Кім-кім екен, айтпаға шей көп заман кетейік. Еткен адамлар, көп адамлар өзлері де біледілер. Бек сау болсынлар. Біз спорт залымызды патардық, ішіне кірдік. Спорт залымызда бізді бек еркін болды. Балаларымызда енді үшінші группа қостық. Ішінде парилкасы да бар, душевойлар да бар, раздевалкалар да. Балаларға комната отдыхады еттік шайын ешпеге. Результатлар ма найылда на карантин, на мараз вирус пан. Бек көп яқларға шығалмадық. Аман десе, міне язда Крым Республика сборный команда, Россия мен сборыға барып қайттық. Онда екі балаға кеттік, санасқанлар Амалжан Дубаев пан, Дәулет Кероков. Екейімі тұрып қайттық сонда. Одан басқа, міне тек көп болмай, Сарапал қаласында бір-бір айартта дружба деп
всероссийский турнир кетті. Онда өзлерін бек ару яқтан көрсеттілер. Амин Кумуков бірінші орынды алды, Амалжан Дубаев бірінші орынды алдылар. Онадан басқа Эльдар Катаганов пан и Юсуф Аубекижев үшінші орынды алдылар. Міне тек 2-3 күн артта Кисловодскте турнирден қайттық. Кисловодскте де бір турнир болды. Онда СКФО регионлардан жиылған еді командалар. Онда да балаларымыз өзлерін ару яқтан көрсеттілер. Шамиль Кумуков бірінші орынды алды. Амаль Керейтов бірінші орынды алды. Анзор Найманов бірінші орынды алды. Ем үшінші орынды алдылар Абдулмалик Бирабасов пен ем Даулет Кероков. Сау осын ядамасы атадан адымлер. Бек разымыз. Сау айнада. Нақ ең заманда сау айнада сағынамыз тұрыншылық. Саулық. Байлы теле қараушылар сонымен білдіру белігі өз құлығын бітірді. Мен болсам сізден аманыласамын. Яқшық паң алыңыз.